بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه يستعين الصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم құрметті жұма уағыз бағдарламасының тұрақты көрермендері. Баршамызға бүгінгі қасиетті жұма мұбарак болсын. Алла Тағала дұғаларымыз бен жасаған құлшылықтарымызды қасиетті жұманың құрметі үшін қабыл еткей. Біз бүгінгі уағыз насихатымызды исламдағы әйел мәртебесі тақырыбын арнап отырмыз. Асыл дініміз исламда әйелге айрықша мәртебе берілген. Имандылық, ізеттілік, қайырымдылық, жанашырлық жолын ұстанған халқымыз қыз келіншекті құрметтеудің үлгісін көрсеткен. Қызды құрметтеуге келгенде оны тіпті төрге шығарған. Ал тәрбиесіне келгенде қызды қырық үйден тыйған. Осы тыйымның бәрі әйелдің иманы мен құрметін, ары мен ұятын қорғайды. Қасиетті Құранда әйелдерге арналған арнайы сүрелер бар. Олар Ниса, Мәриям деп аталады. Бұдан бөлек Алла Тағала Талақ, Тахрим, Азап, Нур, Мумтахина сүрелерінде де әйелдің мәртебесін, оның құқықтары мен міндеттерін ашық баяндап көрсеткен. Біз бұл сүрелер мен аяттардан ислам дінінің әйел қауымына қаншалықты көңіл бөлетінін анық байқауымызға болады. Жаратушы иеміз Ниса сүресінің 19-шы аятында былай дейді: «Әйелдеріңмен жақсы тұрып, жақсы қарым-қатынаста болыңдар» деп бұйырады. Ал соңғы пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам былай дейді: «Иман тұрғысынан мүміндердің ең кәмілі, мінез құлқы ең жақсы болғандар. Сендердің ең ардақтыларың жарлары мен балаларына жақсы қарағандарың. Араларыңда жанұясына ең жақсы қарайтын менмін» деп сөзімен де ісімен де үлгі өнеге көрсетіп кеткен пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам. Адам баласы жамандық атаулыны өзіне әсте қаламайды. Мойындайықшы, өз қызымыздың тұрмыста жәбір көргенін біз қалаймыз ба? Әрине қаламаймыз. Олай болса, қалайша біреудің аялап өсірген қызына зиян тигізуге арымыз бен ұятымыз тосқауыл болмайды. Хакім Абай Құнанбайұлы былай дейді: «Әділдік ізгіліктің іргетасы. Кімде кімнің әділдігі жоқ болса, оның ұяты да жоқ» деген екен. Демек, халқымыз ұяты жоқтың иманы жоқ деген. Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам былай дейді: «Мүмін ер адам еш уақытта мүмін әйелді жек көруші болмасын. Егер де қандай да бір мүмін әйелдің әлде бір мінезі көңіліне жақпаса, басқа бір қасиеттерін ұнатар» дейді. Расымен де адамнан кемшілік іздеу оп-оңай. Ал оның жақсы жағын көре білу, адамгершіліктен, бейнелеп айтқанда, әйеліміздің болмысынан нені көргіміз келеді, соны әрқашан байқап қоя береді екеміз. Ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқандай, оның мінезінде көңілге ұнамсыз нәрсе болса, оның басқа сипатын, қабілетін, ұстамдылығын жақсы көріп қалуымыз әбден мүмкін. Сондықтан әйелдің жақсы мінезін көре біліп, әлсіз тұсын емдеуге, тәрбиелеуге тырысуымыз тиіс. Тағы бір айта кетер жағдай: Құдай қосқан қосағымыздың кемшілігін бетіне баса беруде үлкен қателік. Кемшілік айтумен кетпейді екен. Оны кетіретін нәрсе тәрбиелеу. Жақсы мінезін көбірек айту.
біреуге мінезін жаман десең, керісінше мәселен одан сайын оқшықтырып аламыз. Әйелдің қате кемшіліктерін көркем түрде түзеу даналықтың белгісі болып табылады. Бірде Айша анамыз пайғамбарымызды саллаллаху алейхи салам қызғанып, оның басқа әйелі беріп жіберген тамақ салынған ыдысты сындырып қояды. Бұған куә болғандар мұсылмандардың анасынан мұндай қылықты күтпеген еді. Сол мезетте Алла елшісі саллаллаху алейхи салам жандағыларға бар болғаны былай дейді. Мұсылмандардың анасын қызғаныш билеп алды деп оқиғаны жылы жауып, мәселені көркем түрде жақсылыққа қарай ауыстырып қояды. Өзін ұстай алды, әрі әйелін ұстамдылыққа тәрбиелей білді. Міне, кекшілдік емес, кеңшілдік жасады. Жамандықты жақсылыққа ауыстыру дегеннің хикметі осында жатыр. Амир бин Әл-Ахвас Әл-Джушами радиаллаху анху былай деген екен. Пайғамбарымыз қоштасу қажылығында Алла Тағалаға мақтау айтып, шүкіршілік білдірген соң жамағатқа былай деп насихат айтқан естідім дейді. Әйелдеріңе жақсы қараңдар. Өйткені сендер шын мәнінде оларға жауаптысыңдар. Анық арсыздық жасамайынша, яғни күйеуіне опасыздық жасамайынша, немесе бойсынудан бас тартпайынша, олармен тек жақсы қарым-қатынаста болуға тиіссіңдер. Сендер үшін одан басқа жол жоқ деген екен. Бұл хадис бізге өз әйелімізге жақсы қарауды үйретеді. Расында әйелді жақсылыққа да, жамандыққа да үйрететін өзіміз болып табыламыз. Өзіміз қандай болсақ, жарымызда сондай болмақ. Ғалымдардың айтқан даналық сөзі бар. Бала шағаны түзеуден бұрын әуелі өзіңді түзет деген. Сол секілді әйелді тәрбиелеуден бұрын әуелі өзімізді тәрбиелеп алғанымыз жөн болады. Өзгеден бір нәрсені талап етуден бұрын оған бірінші сол нәрсені беру қажет деген қағида бар. Демек, тәрбие беруші адамның өзі тәрбиелі болуы қажет. Ер кісілер әйеліміздің моральдық һәм материалдық хақларын бермесек, оның құқықтарын қызғыштай қорғамасақ, өзіне жараса мәртебесін ардақтамасақ, онда қалайша олардан өз міндеттерін талап етеміз. Пайғамбарымыз өзінің хадис шәрифінде былай дейді. Жұбайларының сендердің ала араларында белгілі міндеттері болған секілді, сендердің де олардың алдында атқарар міндеттерің бар. Яғни, әйелдерінің алдарында атқарар міндеттеріңді ұмытпаңдар. Олардың міндеті жарына адал болуы және сендер қаламаған адамды босағадан аттатпауы. Ал сендердің міндеттерің оларды киім-кешек және ас ауқатпен қамтамасыз ету деп айтқан. Алла Тағала Құран Бақара сүресінде 187-ші аятында сендердің әйелдерің сендер үшін киім сияқты. Ал сендер оларға киім сияқтысыңдар дейді. Алланың сөзі адам үшін қандай ғанибет десеңші. Киім адам үшін қандай маңызды рөл атқару мүмкін? Біріншіден, кісінің әуретін, ұятты жерін жабады. Екіншіден, жайлылық сыйлайды. Үшіншіден, қауіпсіздікті қамтамасыз етеді. Төртіншіден, суықтан, ыстықтан қорғайды. Бесіншіден, бөтен көздің сұқтануынан сақтайды. Киім туралы айта берсек, әрине әңгіме көп. Ерлі зайыптылар бір-бірінің ары мен ұяты, қамқоршысы, жанашыры, қорғаны, тәрбиешісі. Халқымыз отан отбасынан басталады дейді. Кез келген қоғамның маңызды
институттарының бірі ол отбасы. Ал отбасы мен қоғамның тұрағы ол әйел болып табылады. Баланың иманды, ер жігіттің ұстамды болуына әйелдің әсері өте көп. Ертең елді басқаратын, халықты жақсылыққа шақыратын, имандылыққа ұйытатын тұлғалардың өмірге келуіне әйелдер үлкен себепкер болды. Шаңырақтың шаттығын кіргізетін жайттардың бірі отбасына уақыт бөлу. Әйелдің көңілін аулау. Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам сапарға шыққанда жарларын, яғни жеребе бойынша өзімен бірге алып жүретін. Айша анамызбен бірге аңға шыққанда онымен әзілдесіп, тіпті жүгіруден жарысатын. Әрине, ер мен әйелдің арасындағы сүйіспеншілік тек сезім мен махаббаттан тұрмайды. Өмір тек қуаныш пен махаббаттан тұрмайды. Кейде қиындыққа төзіп, барға қанағат етіп, сабыр сақтайтын кезеңдерде кездеседі. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам үйінде апта былай тұрсын, тіпті айлар бойы ошағында қазан асылмайды. Айша анамыз бір сөзінде айлар бойы ошаққа от жақпаған кездеріміз болды деген. Оның саллаллаху алейхи уассалам отбасында сол кезеңдерде су мен құрмадан басқа тіске басар ештеңе болмаған екен. Алайда Айша анамыз осынау таршылық уақытта пайғамбарымызға шағым айтпаған. Аштықтан қиналғаны туралы жұртқа тіс жармаған. Ашаршылық пен кедейшілікке сабыр сақтаған. Барлық іс Алланың қалауына тәуелді болса да, олар қуанышты да, қайғыны да бірге бөлісе білді. Отбасындағы сүйіспеншілікті арттыратын тағы бір жақсы амалдардың бірі әйелді еркелету. Оған еркелеу. Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам Айша анамызды Айш немесе Хумейра деп атаған екен. Айш дегені өміршең деген еді. Ал Хумейра дегені қызыл өңді деген еді. Жүзі қызғылт болғандықтан пайғамбарымыз Айша анамызды осылай еркеледі. Еркелету босаңысты жіберу емес, керісінше сезімін оятып, сүйіспеншілігін күшейту. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жарын еркелететін әрі оған еркелейтін еді. Кейде бір ауыз жылы сөздің өзі шаңырақтың шырайын кіргізіп, отбасының берекесін арттыратын ақиқат. Керісінше бір ауыз сөз жүректерді суытады. Абдулла ибн Амр әл-Ас жеткізген хадисте былай делінген. Алла елшісі бұл дүние уақытша берілген. Ондағы нығмет атаулының ең абзалы салиқалы әйел деп пайғамбар салсам айтқан еді. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы бүгінгі уақыттың талабын ескеріп, мүфтият жанынан әйелдер бөлімін ашты. Мақсатымыз қоғамдағы жалпы әйел мәртебесін көтеру, қыз келіншектерді имандылыққа тәрбиелеу, мұсылман отбасының дәрежесін көтеру, отбасындағы келіспеушіліктерді азайту, болашақ аналар мен отбасын құратын әйелдерге кеңестер беру. Аллаға шүкір, әйелдер бөлімі өзінің жұмысын жақсы жүргізіп келеді. Әйел салиқалы болса, отбасы түзіледі. Отбасы түзелсе, ел түзіледі. Ел түзелсе, имандылық, ізгілік, қайырымдылық, жанашырлық, адамгершілік секілді құндылықтар салтанат құрады. Имандылық салтанат құрған қоғамның берекесі мен бірлігі жақсылығы артады. Жақсылығы артқан ел бақытты өмір сүреді. Алла Тағала баршамызға бақытты өмір сүруді нәсіп еткей. Амин. Аллаһ